белсенді ұзақ өмір сүру орталығы ашылды қариялар мен ақжаулықты алар бос уақыттарын тиімді өткізуге арналған бұл орын қаладағы тұңғыш нұсан. бұған дейін мұндай типтегі мекеме болған емес дейді әкімдік өкілдері бүгін жаңа орталықтың лентасы қиылып өз жұмысын бастады Толғыра әріптесім нұрлыбек бағыттар қатады. нұрия баймұханова 71 жастағы зенеткер, 20 немере мен шөберенің ақ жаулықты ол да белсен зенеткерлердің бірі түрлі шараның басқасында қасында бұл орталықтың ашылғанына дән риза қарттар күндерін алған тартуының қуаныш сайлаған жасырмады. Көңіл бөліп осы үлкен кісілерге жаңағы жақсы уақытымызды өткізіп жатырмыз осы тіркеліп бір екі күннен бері қатысып жақсы біздерге қызмет жасап жатыр біздер үлкен кісілерміз бірде ауырып қаламыз бірде нетіп қаламыз енді өзіміз қатысқымыз келгенге қатысқы қатысып жатырмыз енді орталық он төрт бағыт бойынша жұмыс істейді спорт түрлерімен еркін айналысуға мүмкіндік мол арнайы жаттығу залы да бар одан бөлек қолөнер мен тігіншілік те назардан тыс қалмаған алдағы уақытта атқа міну бассейн секілді қызметтер тегін іске қосылады орталықтың маңыздылығы ерекшелігі өте үлкен себебі біздің атырау өңірінде Ө, тұрып жатырған егде жастағы зейнеткерлікке шыққан қарттарымыздың уақытын қолайлы пайдаланып тиімді пайдаланып белсенділіктерін арттыру мақсатында осы орталықта он төрт бағыт бойынша қазір үлкен жақсы қарттарымызға мүмкіндіктер бат мұнда қазір күніне алпыс адамды қамти алады бірақ жақын болашақта орын саны екі жүзге жеткізу жоспарланып отыр әрі өзге де мөлтек аудандардан бірнеше осындай орын ашылады атырауда алдағы жылдары мыңға жуық зейнеткер белсенді ұйымдардың тұрақты мүшесіне айналмақ нұрлыбек бағыт артур ботпанов жаңалық қызметі